Ел даму үшін жаңа реформаның қажет екені ақиқат. Алайда жаңашылдық өздігінен жүзеге аспайды. Оны ел қуаттағанда ғана нәтижелі болмақ. Ендеше елбасы айтқан 5 реформаны жүзеге асыру үшін де әрбір қазақстандық атсалысуы қажет. Бұл президент ұсынған ұлт жоспарына қатысты өз ойын білдірген облыстық мәслихаттың депутаты Сұлтанбек Сүгірбаевтың пікірі. Халық қалаулысының айтуына қарағанда ұлт көшбасшысы барлығын айқындап берді. Енді қадам жасау ел еншісінде. Тіпті бұл реформаның жүзеге асуы кезінде қарапайым халық пікірінің өзі аса маңызды. Сондықтан жаңа заманға сай Қазақстан құру жолындағы реформаның маңыздылығы әрбір азаматтың белсенділігіне байланысты. Себебі Қазақстанды дамыған 30 елдің қатарына қосу үшін бір адам немесе бір топтың ғана жұмыс істеуі жеткіліксіз. Жалғыздың аты жаяудың шаңы шықпайды. Сонымен қатар облыстық мәслихаттың депутаты экономикасы мықты 50 елдің қатарына қосылған еліміздің қарыштап дамығаны осылай жаңашылдықтардың жемісі деп санайды.